Түркістанда Арт-Түркістан халықаралық өнер фестивалі аясында суретшілер симпозиум басталды. Облыстық бейнелеу өнері музейін ұйымдастырған Түркістан түркілердің тұмар атты іс-шараға 12 суретші қатысып жатыр. Байқау шарты бойынша қылғалам шеберлері 10 күн бойы Түркістанның тарихын бейнелейтін көлемді сурет салуға тиіс. Суретшілердің жұмысына тмд елдерінен келген өнертанушылар сараптама жасап, бағасын береді. Кейін олардың туындысы музей қорына тапсырылады. Симпозиум киелі Түркістанды өнер тілімен насихатта түркі әлемінің рухани астанасын ұлықтаудың бір жолы дейді ұйымдастырушылар. Танымал суретшілер бас қосқан симпозиум Қазақстан бейнелеу өнері музейлері қызметкерлері қатысатын ғылыми конференция ұласып, қалғалам шеберлерінің қолынан шыққан туындылар қойылған көрмемен аяқталды. Бұл жерде Түркістан қаласының бұрынғы атауы Яссы болған. Сол ясыны өзіміздің Тәуке ханымыз Түркістан атауына өзгертіп, сол атауға өзгертіп атқан сәті көрсетілген. Түркістан қаласы енді өркениеттің ордасы болғандықтан, рухани астана болғандықтан, бұл жерде бүкіл ғалымдардың осы жерде бас қосып, осы Түркістан яссы қаласын Түркістан етіп көрсетіліп атқан бейнесі баяндалған.